Жалпы, ғалымдардың айтуы бойынша, адам шапалақ ұрса, мұй демалады екен. Неге? Үткен сигнал береді екен. У него праздник деген секілді. Адам жайдан жай отырып алып шапалақ ұрмайды ғой, үйдің ішінде бір қайғырып отырсаң, өзіңмен өзің. Көңілді отырғанда адам шапалақ ұрады, сол мұйға сигнал. Жалпы мұйға сигнал береді, үткен мұйдың көзі жоқ қойынды. Ол не істейді, соны сезіп отырады. Сигнал. На әр адамның денесіндегі жалпы бәр бір-біріне қарым-қатынасы бар. Енді дұрыс қойды, адам бір адамның ішінде. Мысалы, шаш түссе, айтады, адамды стресс екен. Жайдан жай шаш түспейді. Стресс пайда болса, бір нәрсені уайымдасаң, бір нәрсені қайғырсаң, стресстен шаш түседі. Амна адамның қасы бар ғой? Қас па? Сол түссе, мидың бір клеткасы өлді деген сөз екен. Өйткен қас көп түспейді ғой. Сонда мидың бір клеткасы өлсе, қас түседі екен. Біз оны отырып алып, қуанам, қуанбайын деп отырамыз ғой. Сол уже мидың жайлап істемей бара тұрған екен. Былай қарасаң, қас түскенге адам соған сене ме енді? Қасын жұлып тастаса. А қазір қоғамда байқасам, қасын вообще жұлып тастайтын қыздар, жеңгелеріміз бар. Көресіздер ме сондайларды? Олар уже бірінші тал жұлғанда ана ауырады екен. Екіншісінде нормально, үшіншісінде уже ауырмайды. Ары қарай уже ми өліп жатыр ғой уже. Уже ми өліп жатыр уже. Тих, тих, тих. Уже бір жағы өлді. И мына жағын жұлып тастайды, екінші жағы өлді. Сосын не істейді? Ми істемеген адам. Сосын өзінің бетіне сурет салады. Енді ол ми істемеген адамға не сұрайсың дегенде отырып. Бар қасты жұлып тастап, орнына қасқа сурет сала ма мысалы? Уже ми істемейді ғой, оған ренжудің қажеті жоқ уже. Ол не істеп не қойып отқанын өзі білмейді. Ол көзі аяқ бәрі істепті, бірақ ми істемей тұр ғой, көз бәрі. Енді бар қасты жұлып тастап адам сурет сала ма бетімен, былай қарасаңыз. Сосын уже қасына сурет салғаннан кейін уже ерін өсіреді уже бар ғой. Өйткені ми жоқ қой, ми жоқ адам енді не істейді енді бар ғой, ерін өсіреді уже ерін. Уж ерін өсіргесін төмен қарай түсетуі уже бар ғой уже. Бүкіл жерді өсіріп шығарады уже. Үйткен ми істемейді ғой, оған несіне ренжесің құрсын, не істеп отырған. Ми бүкіл жерін өсіріп шығады да, бір айдан кейін қарасаң, уже кішкентай күшік ұстап алған инстаграмда тұрады бүйтіп. Е, ми істемейді ғой, ми істейтін адам күшікпен тұра ма енді? Вообще, қас, байқайсыздар ғой, ми мына өзі баш қасын жылтысағандардың өздері де фотоға түскенде прямой түседі. Өйткен бүйтіп қырымен тұрса өзі қорқады бар ғой. Байқайсың ба, қырымен тұрған теп-тегіс болып кетеді ғой, жоқ қой енді жаңағыдай. Бұрын қазақтың қыздары фотоға түскенде, байқасаңыздар, инстаграмға салды ғой, бүкіл жері жабық, беті ғана ашық тұратын еді. Қазір бетін смайликпен жауып тастайды, қалған жерлері ашық тұрады бір ғой. Несіне ұялып тұрғанын деймін де, бүкіл денесі көрініп тұр ғой. Қазір сондайлар көбейіп кетті қазір. Жалпы, негізі мен осы концертте бір әйелдер туралы айтпайын деп ойлағам. Негізі болмайды екен. Бір әйелдерсіз концерт бір түрлі секілді, бір айтпай қойсаң бар ғой, бір айтқың келіп тұрады. Өздері де жақсы көріп отыр енді. Жоқ, көп айтпаймын, қысқа ғана. Сіздер туралы емес, бәшін тағыр басқа. Негізі мына әйел адам өз гормон болады екен. Мына адреналин деген гормон болады ғой, адам бір нәрседен қорықса, сол адреналин деген гормон бүйтіп түп деп жарылған кезде адам денесінде қан айналады екен қорқыныштан. Ана американский горкаларда бірдеңелерде істейді ғой американецтер, японецтер, сонда адреналин алады ғой. Бізге ол адреналин, ана американский горка керек жоқ, біздің адреналин айдың соңында кредит келгенде өзі жарылады. Сонда жаңағы әйелдердің несінде окситоцин, ұлдар жігіттердікі тестостерон, оны жаттап алдым. Тестостерон. Өзінің аты айтып тұр ғой, тестостерон деген жаңағыдай. Анау окситоцин деген екен, аттарда қызық екен. Сонда ма әйел адам вообще негізі күшті сөйлеу арқылы алады екен. Күш жинайды екен сөйлеген сайын. Бірдеңе сөйлеп жатса, ол содан оказывается автоматически болады. Ол өздері білмейді, ол оказывается сөйлемей қалса энергия кетіп таусылады да. Сол үшін сөйлей бастайды екен да. А біреуді жамандаса екі есе күш алады екен бар ғой. Біреуді жамандап отырғанда рахаттанып отырады ғой. Байқайсыздар ма, қан деген айналыс деген күш болады. Еще түрлері эмоция. Телефонмен сөйлескенде эмоция ғой. Оны көріп тұрған жоқ негізі адам сөйлесіп отырған. Бірақ сонда да я мәә деп кәдімгі күшті. А біз еркектерде тестостерон деген еркек энергияны үндемей отырып алады екен. Біреумен ол сөйлессе, наоборот, батарейка отырады бізде. Біз тыныштықты жақсы көреміз. Көп еркектерді байқасаң,
тыныштык жақсы көрет, сөйлеп қалса нервім ұстайды. Әсіресе әйелің сөйлеп отырған кезде кәдімгідей. Е, қойшы. А, үндемей, көбіне еркектер өздерің өздері телевиздің алдында отыратын еркектер болады. Просто энергия жинап отырды ғой. Вообще зарядқа той болып отыратындар бар ғой, үндемей. Ойлайсың ғой, вроде акас көп сөйлемейтін адам ұзақ жасайды екен еркектерде. Өйткені ол кәдімгідей энергиясы көп болады. Мына кейбір жігіттер болады, оказывается, айтады ғой, пиво ішсе женский гармония көп болады деген, шынымен екен. Мына кішкене спиртной ішсе еркектің денесіне жаңа окситоцин деген әйел адамның гармониясы келеді де, ол уже ішкен адам, уже байқасаңыздар, өсек айтқыш болады уже. Ішкен адам, байқасаңдар, кафеге бір жерге барсаң, төрт еркек сөйлесіп отырса, кәдімгі кеше барғам, ол деген вообще не ғой, деп төртеу әңгіме айтып отырады. Кәдімгі әйелдер секілді әңгіме айтады, өздері байқамайды. Екінші күні не ацетатин жоқ, не тестостерон жоқ, өзімен өзі жүреді жаңағы. Ацетатин іздеп жүреді өзімен өзі, тестостерон қайда деп, тез бірдеңе тауып алсам екен деп жаңағы. А ішпей отырған еркектерді қарасаң, тақырып жоқ ортаға салатын. Телефон шықылып, сол өзің демей, тестостеронын жинап, сол отырады. Бұрын мына әйел адамдар неге өзінің күйеуіне 50-60 жасқа жеткенше, күйеу 50-60 жасқа жеткенше энергияны күйеуінен алады. Сөйлей береді, сөйлей береді. А уже 50-ден асып 60-қа жақындағанда еркекке уже әйел адамның сөзі өтпейді екен ақасы. Уже бронированный болады уже. Спокойно отыра береді бір ғана, сөйлеп жатыр ма, таң-тың кетіп қалады сөздер, таң-тың, өзімен таң-тың дейді, болды өзімен өзі үндемей тұрады. Сол уақытта әйел адам не істейді, ол кісі ацетатинді жоймау керек батарейка. Автоматически күйеуінен стрелканы келініне бұрады екен, уже бар ғой. Уже келіннен алады, уже бар ғой, энергияны алады. Біз өші алады дейміз ғой, энергия алады екен оказывается. Жоқ, а души күлдіңіз ғой кәдімгідей. Енеңіз энергия. Жоқ, мен мысалы айтып отырған, өйткені ене деп жатырмыз ғой, ене қазір күйеу балаға да тиісіп жатады. Кейбір енелер бар, күйеу баласынан күш алатындар бар. Күйеу баласына тиісетін енелер шыққан қазір. Бұрын келінге тиісетін еді, қазір күйеу баласына покой бермейтін енелер бар. Бұрын біз айтатын едік, әйелінен қорқады деген. Қазір уже мына заманда уже әйелін жағына автоматически ауысып кеткендер бар уже. Уже өзінің әке шешесі төркіні сияқты болып кеткен. Қайын жұртымен бірге тұрады, папа мама деп әйелінің өзінің папа мамасының арасында бір бөтен адам сияқты қалдың қалай дейді. Тірісіңдер ме әйтеуір деген секілді жағдай. Ана жаққа жанын беріп, дымы қалмай жүретіндер бар. Баяғыда қыздар жағдайына қарап шығады дейтін еді, қазір жігіттер жағдайына қарап үйленетін болып тұр қыздың. Да, түріне қарамайды, жағдайы жақсы болса болды әйтеуір. Қиналғысы келмейді, қазір сондай заман болып жатыр. Мен бір досым бар, атын айтпай ақ қояйын, қайтем енді. Әкесі, анасы бар, бірақ мұн жақта тұрады. Мен айтам, сен деген қолаяғың балғадай нормалын жігітсің ғой. Есің дұрыс па, айдың күн аманды. Не жүрсің ол жақта? Заводтар бар, фирмасы бар, сол просто жүріп жатыр. Әкең мен шешең жағдайын сіз қай жақта жүрсің де құрсын. Әкесі мен шешесі қаланың шетінде тұрады. Жақында өмірден өтіп кетті жаңағы басым. Білем әкесі қай үйде тұрғанын, бірақ зират басында мақтанып тұр ғой. Жаңағы жігіттерге айтады, достарын жинап алған айтады. Ана зираттың ортасынан бір жер тауып алыпты, мақтанып тұр. Мына жерді әзер таптым, әкеме не аяйым дейді. Мен білемін ғой енді, мен айтамын да тірісің де сол центрден үй алып бермедің бе жақсы көрсең. Енді өмірден өткеннен кейін не керек ол кісіге енді? Жұмыстан кешігіп қала ма? Мәз болып тұрды. Біз енді көбіне байқасаңыздар, кейбір жігіттер бар, кәдімгідей уже қайын жұрт жаққа қарай ауысып кеткен, әкесі мен анасын бір арасында ғана көріп, не қылып тұратын. Жағдайын келе ме? Қайын жұрт емес, өз жұртыңды ойла. Жігіттер, өмірден өтеміз ғой барлығымыз. Ешқашан күйеу баланы қайын жұртына апарып жерлемеген. Мынау атасымен жақсы еді деп оның қасына көнбейді. Немесе мынау енесімен жақсы еді деп. Балдыздарымен күштеді, соның қасына жатсын демейді. Бәрі өзің туыстарың қасына барып жерлейді. Сол кезде не айтасың? Ей, келдің ба деп сұрайтын шығар, енді қайдан білейін ол жақтан жаңағы. Мәңгілік өмір сол жақта ғой, сол мәңгі сол бетіне қарай алмай жүресің ба ата бабаң? Келдім де сол жаққа жерлейді. Мына жұмақ анаңды ойлау керек жігіттер. Жұмақ анаң табан астында дейді. Мынандай сөз жоқ, жұмақ ененің табан астында деген.
Енең табанасында деген жоқ қой. Анаң табанасы. Ананы сыйлау керек. Ананы құрметтеу керек. Қолыңнан келсе бауырларыңды айналадағы бауырларыңды айналаңа жина. Тірісінде мына үй сал бір бауырыңа. Мына жағынан бір бауырыңа үй салып бер. Қолыңнан келіп тұрса апа жездеңде көмектес, ол да бауырың, тағы да айналаңа жина. Өмірден өткеннен кейін папамның қасына жатамын, ана жерде атам жатыр, ана жерде анау жатыр, бәріміз бір қауым болды, осы жерде біздің ру жатыр деген ол бұл не ол? Тірісінде бүйтіп айналада болмағаннан кейін, өмірден өткеннен кейін қай жақта жатсаң да ол не важно. Сонда тірісінде керісінше бауырлар жаққа қарай ауысу керек.